соң бекіді. Бұл жерде біз қазір зікір оқылып атыр, енді күнделікті осы жерден дерек алып атырмыз енді. Енді осы жерден мен енді қазір енді Құдай қаласымен жолға шығып кен, енді орын алмаса күнделікті мына бес уақыт намаз үзілмеу керек бұл жерде міндетті түрде. Зікір үзілмеу керек. Яғни көп жағдайда айтады, біз ана ордан Құранды қойып қойды да, я ол жерде намаз оқылмайды, я ол жерде зікір айтылмайды, ол ордан түнде жалықпайды. Енді бұл орданың ерекшелігіне ал енді ордада қойды. Бұның айырмашылығы десең, бұл жерде қазір 20 көкпен жалғанып тұр. Енді осы жер жалғанды, кейін мына қызметшілер үйде ол да жалғанды. Яғни жер мен көкпен жалғанып тұр деген ол мына көп ұзақ уақыт өзі сол құлшылығын орындап, ол мазхабтан да өту керек, ол тарихаттан да өту керек, ол мағрипаттан да өту керек, Алланың елшімен кездесіп батасын алу керек. Сондай жағдайда ол енді мына азаншы болады. Яғни азаншы шақыра азанменен жермен жалғанды, жердің төменгі жәннат есіктерімен қуаттармен. Міне осы жерде жалғанып тұр, енді оны Ақтөбеден енді өздері шығасыңдар, Құдай қаласа жалғастырып. Және бұл жерде енді көкпен жалғаны бар байланыс. Көкпен жалғану үшін оның бәрінің өзінің қағидалары бар, енді біз ішкі оны қазір былай халыққа жалпы айтудың да қажеті жоқ, оны түсіндірудің де. Көкпен жалғану үшін бұл жерде оның да амалдары бар. Менің байқығаным, біз енді бұрын көкпен жалғанушымен бір жеті зікірімді, намазымды оқып, сосын бір уақыт қабар керек. Енді жеті рет ясин оқы, тоғыз рет ясин оқы деп, негізі ясинмен сосын барып көкпен жалғанатын. Қазіргі жағдайда мына осы жерге келген жер, бұл жерде мінекей бұның тағы айта кету керек, мына алғаш қалған кезде мына көп мына өзіміздің қасымызда жүргендер енді қаншаның мына үйі бізге келмейді дейді. Мен неге дедім, қабырғасының бәрі қазір қарапайым қам кесектен салынған, қамыстан салынған, ол енді бізге келмейді, бізге ана мықты болу керек деген сияқты. Мен айттым, оны қуанып кеттім, жақсы болды. Себебі неге? Бар қазір қарап отырсаң, енді көп мына терезелерінен сап, жалпы бәрі табиғи болу керек мына орда болу үшін. Біз соған жетуіміз керек. Мына жер астында бұл ағаш, мына қабырғамыз қал кесектен, оның ешқандай да түс қағаз да жоқ, бәрі мінекей боялған, сыланған, мінекей сондай жағдайда ол жерде қуат жермен ерекше болады. Менің қуанғаным осы деген осы жерді тапқан мінекей мынау біздің үйге бәрімізге сәйкес келіп тұр. Үш рет осы үшінші рет орда біз ауыстырып тұрмыз шамалы уақыттың ішінде кесегі. Мына карантин деп не болды, шектеу. Соның ішінде біз үшінші осы жерге келдік, әлі бір толық біз әлі не болған жоқпыз орнымыз, бірақ негізгі қазір кім орданы жүргізем дейтін болса, әр өңірлерден дейтін осындай орталық ордалар ашылу керек. Бұл жерде енді ешкімнің таласы жоқ, бұл ешкімнің үйі емес. Қазір енді кейін мүмкін болса енді сатып аламыз орталық қолып жағдайға қарай, ал болмаса бұл жерде біз пәтер ақысын төлеп тұрмыз. Бұл егес те соған келісім берді, мінекей біз осы жерде өзіміздің қалауымызша құрылысымыз салып, қалауымызша осыны меңгеремін. Бір жағынан бұл жерде енді аруақтар осындай қарауыл бар, бұл жердің күзеті бар. Екінші жағынан барлық жағдай тазалығынан да барлығында енді келіп тұр, соған қарай бейімдейміз. Келесі мінекей сондықтан орда екі бөліктен тұру керек. Бірі негізгі мынау зікір салып қызметтің атынан оның соған тұратын жоғарғы соған қызмет жасайтын солар тұру керек. Күнбөтіде болса да тұрғанда енді кезектер ауысып тұрады. Ертең мен бүгін кетсем, ертең Талғат пен кім Ферузалар келеді, орын осылай ауысып тұрады. Бұл жерде енді ол бәрі ортақ дүние. Екінші ол ана қызметшілер. Қызметшілердің өзі де сол қызмет жасайтын адамдар өзі сол қамшыны өткен тазарған ыдыс-аяққа сондай ұқсаты барлар ана кейінгі келгендерге ыдыс-аяққа жолаттырмайды, тамағын қадағалап беріп отырады, сосын келген адамдардың бәрін тазалығын сақтап отырады, ыдыс-аяқ бір біріне араласпайды, Құдай тамақ бар осы жерден береді, оны қайнатып тазалатып отырады. Осындай қағидалары бар, яғни жұқтырмау керек бір біріне. Ені міне осы қағида сақталу керек. Басқа енді мынау орданың ішкі жұмыстары, енді оны айтыла берсе ол көп әңгіме. Құранға кім тұру керек, қалай болу керек дейсің, оның кейін бұнда енді Нұрлан өзің сұрақтар туындаса осында қалай деп, мына онлайн арқылы менен жиі-жиі келуге де менің уақытым бар, енді басқа жағдаймен сол сұхбатты алып халыққа таныстырып отыру керек. Сонымен бірге енді бұл бірақ енді қазіргі жағдай бүгінгі таңға осындай бір сәйкес болған негізі бұл ордаға әлі келмейді толық орда аталуға.
Орда мына керуен сарай болып салыну керек басты ордалар. Онда мінекей ағаштан шеберхана болу керек. Бізге мына мәсі тігетін, киім тігетін, қандай мына қол өнермен шұғылданатын соның мектептері болу керек орда деген сол. Соның мектепті келген адам жатып соның және сосын ол жерде тағы кейін айтып мына бұлақтар шығады, су болады, сондай барлық жан қамтуымыз керек. Біз оны енді бірте-бірте келеміз. Әзірге ендігі мына орда тұлғалар ұғымды осылай өзгерткен дұрыс мінекей. Қай жерде мына қамшы менен, мына да шипа менен ем болатын болса, онда міндетті түрде осындай қағидалар сақталу керек. Сонымен бірге енді қазіргі жағдайда бұрын енді ата жол басталған кезде ең бірінші маңызды не болды? Ол бата болды. Бата болды кез келген қанымға қана ағылдың алдына өткен сол ғана керемет сөздер шығатты, әрбақтың сөзін жеткізді қабарын, ол дозақтан келіп атырма, ол басқа жақтан келіп атыр, бірақ бесат арқылы жеткізді, сол арқылы қалық көзін ашты, иманға келді, бізде сол арқылы тәрбиелендік, өзімізде соны өттік, бірақ ол қазір болсықта оны соны өттіп қал, енді кімде кім зиратқа баса болды, әрбақтан баталды болса керемет өткен, оның бәрі қазір қалды. Ол өзінің жұмысын атқарып болды. Яғни ағыл кезінде соны міндетін атқарды. Енді қазіргі ең басты мақсат, ол әлі өзгерген жоқ, ең басты біздің намаз орындау орнымыз, өлілердің ризалығы ол мына зират орындары. Зират орындары. Бұл мына орданың осындай дайындауы, бұл жерде жұртты дәретке үйретіп, басқа үйретіп, сауапты үйретіп, мына соның бәрін жалғап, сөйтіп зиратқа дайындау. Қазіргі зиратқа баратындар барады, қат садақасын береді, басқасын береді, бір қайта-қайта шақырады, Түркістанға бар дейді, қайта-қайта барады да, айтады, мен сонан дейді жолым қазір, жолым ашылмайды, кейбіреулерге айтсаң тіптен қашады. Сендер сен тағы Түркістанға таңмын. Себебінде онда тұрғын еді. Кейбіреулері өмір саусағын қозғалтпаған, оның жаны қана қоянбай қалып қойған. Ол енді тек қана қалтасынан шығарған ақшасын, болды мен соны құрбандыққа неғылсам, мен сауап жасадым дейді. Ол болмайды. Осының бәрі қате. Оны біз ол адамға сол зиратпен жалғаны үшін біз соны дайындау керек. Оған сол мына толық дәрет киім ол бірінші сатысы. Ал онан кейін ол мына құдайдан қайтар деп сауап жасап үйрену керек. Бір, екінші жағынан еңбексіз тағы болмайды. Еңбекті үйрету керек. Міндетті түрде жерге өз несіне қолын қимылдатып, әйелдер болса істеп, еркектер болса балға ұстап, шеге қағып, әртүрлі сондай айналысу керек. Соны қоса мінекей, соны бақылап отырып, соны меңгеру дәрежесіне қарай мінекей біз соны қана шақырумен зиратқа апарамыз. Қазір өзгерді. Кез келген адамды енді ауруды ғана болады. Ұлсат берген ауруды кәм дәретті үйретіп, апарып, соны өткізіп алуға болады, онда да бір өзен ал бәрін қайта-қайта зираттатып жүрген осының бәрі ақмақтық өйткені, онан сол дәрежелі әулілерінің жиілігіне жалған. Біз сол жиілікке өтіміз керек, жандық, рухтық қалге еніміз керек. Сол жиіліктен біз сол қуатты алатын дәрежеге жетуіміз керек, соны дайындайтын осы ордалар. Сонымен бірге енді тағы болып жатқан мінекей осындай қазір халық шақырып зиратқа барсаң болды, пәледен шығарсаң болды, мен сені осындай қарқылам деп жатқан дұрып баталып беріп жатқан осылардың бәрі көбісі енді жалған. Бұның бәрі жынға қара күштерге қызмет жасап жатқандар. Енді бұнымен бірге енді кім сондай соған көтерілем десе, кім рухани жан жеті жанын оятып соны жанды өсірем десе, кім сол мына бұрынғы ата текке жалғанам десе, оның жаңа біз айтып отырған бұның бәрі әлі аз, оның бәрі әлі жетімсіз. Біз ана жоғары жігіттерге нәсіл тұрғыдан өзгеруіміз керек, тектілік меңгеруіміз керек. Оған байланысты біздің енді өзі әркім өз жол жоба алу керек, жеке жеке іздену керек. Мына біреумізді бірін пір қылып алып соны айтып, соны үйретіп, мен сені мен барып сені қарқылам, жолыңды ашамын деген осының бәрі өтірік деген. Сонан кейін әрбір көріпкел болсын, мейлі ол аққу сұңқар болсын, мейлі болсын, осылардың бәрінің тазалығына, мына Құранның жеті үніне жалғануына, маңдай көздің ашуына, осының бәріне себеп еді. Ол айналып келгенде біздің біліміміз, біздің ішкі ниетіміз, біздің амалымыз осыған қынқанына лайық болу керек. Осының енді уақыт келе жатыр. Тағы да бір енді қазіргі жағдайда әлемде болып жатқан енді үлкен мына қазіргі біз айналып келгенде мына қара қуаттарға муссондық жүйеге бағынамыз.
себебі ол қарат қоғатты өндірушінің негізі Америка болып тұр да, доллармен ұстапты, ақшамен. Ақшаның негізі болып тұр. Біз сол ақша доллардың құнына қарап, біз Америкаға бағынамыз. Доллардың құны ол ешқашанда қарап отырсаң түспей тұр да, бәрі көтеріледі. Ол неге? Себебі қазір әлем бәрі сол қара қуаттарды Алланың түскен нұрын қара қуатқа айналдыру, қара күштерге айналдыру, осы қазақ халқы біз де соған қызмет жасап жатырмыз. Біздің ана елбасымыз, патшамыз қазіргі Тоқаевтан бастап соған кешегі тымауға қызмет. Осы оның бәрін енді ар жағында не тұр? Кеше біздің коронавирус тымаудан қорқып үйде шектеп, бұның ар жағында біз сол қара қуатты өндіру тұр. Яғни біз келген Алланың беріп жатқан заманға, тағдырға байланысты қуаттарды осылай қара қуатқа айналдырған сайын біз ешқашан да немай бұл сол Америкаға, басқа ана 30 елдерге тәуелді боламыз дүниеге. Ал керісінше біз ақ қуатты көбейтетін болсақ, ақ қуатты осындай ордаларды ашып, біз өнер, қазақтық немізбенен бұрынғы мына тамақ, таза адал асыру, сол мына малдың өзінің жайылымын бәрін қамтамасыз етіп, біз ақ қуатты өндіретін болсақ, біз өзіне өзі мына қара қуатқа тәуелділіктен ажырайын, біздің теңгеміздің құны артады өзінен өзі. Оны Құдай артты. Арттырады да, біздің тұрғын доллардан да жоғарыға шығуға мүмкіндік бар. Ол үшін біз ақ қуатты өндіруіміз керек. Сол кезде әлем, бүкіл әлем қазаққа қарай тартылады. Біз не айтсақ, олар да соны орындайтын дәрежеге. Оны қалай орындады? Мына қазір менде әңгіме өтті, мына коронавирусқа қарағанда мына чип салу басталды деп жатыр да. Қорқытып жатыр да халықты. Алады да біле қоя салады екен, болды сол арқылы басталады, сен банкіңде, кредитіңде бәрі соны. Ол Қытай сонан өтті ғой. Бірақ бұның бәрі нені осы? Осы коронавирус тымаудың бәрі осы қазақтағы ата дәстүрін біздің негізгі дінімізді нығайту үшін қызмет жасап жатыр. Бұл негізі дұрыс. Бұнсыз, бұндай сынақсыз біз ешқашанда қазақ осы дінімізді, дәстүрімізді дәлелдеп шыға алмаймыз. Бұл қазір бізге дәлел, бұл қалай деп отыр? Енді қазір осындай орда арқылы ата жолын дәстүрімен меңгеріп, келесі өзінің ақ нәсілді қуат өндіруге жеттен көбейтінге саға оған ешқандай да тымау әсер бермейді. Ол тымаумен ауырмайды бір. Әлемнің қазір бұл жасанды ғой, жасанды интеллект деген осы мінекей. Жасанды интеллектпен басқару. Оған жаңа ғана бір әңгіме болды. Мен енді айттым да, дұрыс дедім, ол чип жақсы. Ертең саған чип салады да, сен сонымен басқарыласың. Енді маған чип салады, ол жұмыс істемейді. Ешқандай қалай тексереді, жұмыс істемейді. Сол сияқты мен сияқтылар қазір көп, біз көбейдік қой. Олардың бәріне салады, чип жұмыс істемейді. Ана жүйе жұмыс істемейді, қазаққа жұмыс істемейді. Жүйе жұмыс істемегеннен кейін сосын жұрттың бәрі мен сияқты, сен сияқты болуға тырысады, жүгіреді. Болды. Қазақ халқы бұның бәрін қабылдамай қойды. Біздің қанымыз оны қабылдамайды да. Ол төмен қара нәсілге арналған. Біз ақ нәсілдің. Сонан кейін әлем қазаққа қарай тартылады. Біз ешқандай ақпаратпен де, ешқандай немен де басқарылмайды. Сенің ар сауытың бар ма, сенен ақпарат алынмайды. Міне, ол сонда Алланың көмегі емес пе бұл? Қазақтың абырой беделін әлемге танытатын осы абырой. Ертең ол масқап шығады, салат чиппен басқарылады. Тарихат шығады, салат чиппен басқарылады. Ата дәстүрінде осы мына меңгерген, қасиет меңгергенге салса, ол басқарылмайды. Жұмыс істемейді. Міне осыған біз келіп отырмыз. Сондықтан әрбір әлемде болып жатқан жағдайдың бәрі қазір жағдайда қазақ халқының осы болашағына жұмыс істеп жатыр. Біз әрқайсымыз мінекей осындай ордаларды көбейтуіміз керек. Егер де осы Ақтөбеде осындай 10 орда болса, Ақтөбенің жағдайы қазіргі жағдайдан 10 есе артады. Ақтөбенің маңында ешқандай бір шегіртке де болмайды, егін бітік болады, әртүрлі бір жұмыс көздері ашылады, халық сондай берекетке келеді. Ертең әлем халқы келіп осы Ақтөбе арқылы зираттайтын болады. Әр мына облыстың, өңірдің ана азаматтары мына намыстанса, осы әуелі қазақ болмағанда намыстану керек. Біз соны Алла тағала күтіп тұр да осындай. Біздің осындай қазақ болуымызды. Біз қазақ болған сайын сол арқылы біз түземіз өзімізді, өзімізді біз әлем түзейміз. Ал қайтқан сен партиямен түзейді, анау не қылып алды, Қытайды, Америка сөйтіп алса, соның бәрі соларға жұмыс істеу, қызмет қылу. Қазір біздің қазақтың өзінің саясатшылары бәрі сол ана қара қуат көмектерге көмектесіп жатыр, жұмыс істеп жатыр. Бізге қарама қарсы осындай
амалдар бар. Масхаттың өзі қазір қалай да ордан деген жойуға қызмет етеді, бәрі жорда жойған жоқ. Қайта енді біз орданы осындай кеңейте береміз, күшейте береміз. Ағылдың бөрі ешқашан да ол әлі жоғалған жоқ, ол қайтадан ашылады. Қарамыр салғандардың бәрі, қарамыр алғандардың бәрі ертең оның бәрі қыспаққа түседі, үлкен мінекей қасіретке алып түсіп жатыр, бізге алып келіп жатыр. Ал енді қысқаша айттым, біраз айттық. Осы мені қанағаттанайық, әрі қарай енді осы ордан енді Нұрлан өзім әрі қарай дамысатын ертең халық келе бастайды, мына зираттала бастайды, осылардың бәрін түсіріп халыққа таныстырып отыр. Енді сендер жастар осыны меңгеріңдер. Әумин. Аман болайық ағайын. Жолыңыз болсын. Дегендей. Аумин.